Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Алматы облысының әкімдігі су басқан Мақтаралы өңіріне өткен аптада 15 жүк көлігіне тиеп гуманитарлық көмек жөнелткен. Жергілікті биліктің осы бір бастамасын жекелеген ауыл тұрғындары да әліп әкетті. Жамбыл ауданына қарасты Ақтерек ауылының соның алғашқысы. Елді мекен тұрғындары өздері ұйымдасып, ортақ қолға қаражат жинаған. Бір аптада 1 миллионға жете қабыл ақша түсіпті. Оған азық-түлік, тұрмысқа қажетті дүние мүлік пен жеке бас гигиеналық заттар алынды. Жақында Мақтаралға жөнелтілді. Жетісудан жеткен көмекті Мырза шөлдегі халық зор ықласпен қабыл алды. Ықыластарын айтып батасын берді. Жалпы Ақтерек ауылының жастары соңғы жылдары қайырымдық жасаумен жүйелі түрде айналысып келеді. Олар күздің күні жағдайы нашар отбасы балаларына киім кешек, оқу құралдарын алуға жәрдемдеседі. Ал қыс айларында көмір түсіріп, жайлы киімдермен қамтамасыз етеді. Елде төтенше жағдай жарияланып, карантин басталғалда бұл істі жандандырды. Жақында қорға жиналған 250 мың теңгеге 30 отбасына азық түлік алып берді. Ақша жинап, бізді аманатты қатысыңдар деп, бізді жіберген. Енді біз сол ұшақпен хабарласып адамдарына не керек, сол зат керек зат дегеннен осы заттарды алып келіп отыр сіздерге. Ауылдан емес, кішігірім ауылдан келіп отыр, Ақтерек деген ауылдан. Енді той болсын, бұл ешқашан осындай жаманшылық болмасын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, оразаларыңыз қабыл болсын, ұстаған ораза дұға тілектеріңіз қабыл болсын, аман есен болайық. Қарекет қайырымдылық қоры 210-шы баспананы сыйға тартты. Осы жолы Алматы облысы Ескелді ауданының көп балалы отбасы қуанышқа кенелді. Бұл қордың Рамазан айындағы 30 күнде 30 баспана акциясы аясында табысталып отырған 27-ші үйі. Кезекті көппалалы отбасын қуанышқа бөлі мүмкіндігі Бейжің олимпиадасының күміш жүлдегері Нұрбақыт Теңізбаев пен каратэден әлем чемпионы Мерей Сүйіновке бұйырды. Қос спортшы қасиетті Рамазан айымен құттықтай барып, балаларға сый-сияпатын үлестірді. Артынша тосын сый көптен армандаған үйдің кілтін табыстады. Бүгінгі кілт табыстау Мерей екеуміз, Мерей екеуімізге сіздерге беріп отыр екен. Осы табыстауымыз. Сондықтан да мынау сізге отбасыларыңызбен бірге бақытты болыңыздар. Қарекет қайырым қорының атынан еліміздегі ең мықты деген осы қарекет қайырымға ат салысып жатқан үлкен кісілердің атынан сіздерге осы баспана кілтін табыстауға рұқсат етіңіздер. Бақытты болыңыздар. Алла разы болсын сіздерге. Бірінші енді Алла, екінші сіздер енді рахмет баспана беріп жатқандарыңызға. Қор еріктілері бұл отбасын аудан орталығындағы жаңа қонысына алып барды. Аудан басшылығы да құттықтай келген екен. Шашуын шашып қарсы алды. Баспаналы болғандар риза, балалары шаттанып жүр. Алла тағаланың бір сіздерге шапағаты ғой осы ораза айында. Осы алты баланың нәсібі сіздерге менде семьяларыңызда бұл үлкен үй шаңырақтарыңыз бейік болып, іші енді балаға толып отыр Алла тағаланың күшімен, енді сұрты малға толсын. Асылбек пен Баршагүл алты бала тәрбиелеп отыр. Кенжесі мүгедек, бір жарым жаста. 2010 жылы алтай асып ата жұртқа оралған, қоныс аударғалы пәтер жалдап келген. 5 жылдан бері мемлекеттік үй кезегінде тұр. Енді қор көмегімен жекеменшік үйге қол жеткізді. Отбасы тегіс қуанып, алғыс айтып жатыр. Мынау міне қарекет қайырымдылық қоры деген жақсы болды. Біз сықылды мұқтаж азаматтардың әйтеуір бітті де болса, кішкене қиыншылығын шешіп беріп көмектесіп жатқан сол жаңағы қарекет қайырымдылық қорының алғашқы ұйымдастырған кісі Гүлмира Мұханқызына, оның деген соң барлық салымшыларына, жаңағы талдықорғандағы барлық ерікті жігіттеріне амангелді бауырымыз бастаған, дауырым бауырымыз бастаған басқасының бәрінің атын атай беретін емес, сол барлық сол талдықорғандағы сол қарекет қайырымдылық қорының сол ерікті азаматтарына шексіз алғысымызды айтамыз, Алла разы болсын. Ниет пейілдеріне қарай бұйырған. Бау бақша егіліп, жеміс ағаштары жайқалып тұр. Қора қопса, моншасы тағы бар, жағдай жасалған. Жаңа үйде жаңаша өмір басталады дейді отағасы. Бұл анық. Алмат Хамид, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Шартарапқа шолу жасақ, бүгінде әлемде 5 миллионға жуық адам коронавирус жұқтырған.
Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 320 мыңнан аса адам көз жұмды. Ал Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінде бойынша 320 мыңнан аса адам қайтыс болса, дәрігерлер 2 миллионға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Енді әлем жаңалықтарына кезек берейік. Грекияда шектеу шараларының жеңілдетуіне байланысты археологиялық ескерткіштер ашылды. Солардың бірі Афина қаласындағы Акропол. Жаңа ереже бойынша енді ежелгі қамал қаланы саяхатшылар таңғы сағат 8-ден кешкі 8-ге дейін кіріп тамашалай алады. Адамдардың дертті жұқтырмасы үшін сақтық шаралары күшейтілген. Меймандар әлеуметтік арақашықтықты сақтап, беттеріне маска тағып жүруі тиіс. Сондай-ақ залалсыздандыру жұмыстарын жиі жүргізіп отыру қарастырылған. Айта кетейік, Грекияда мұражайлар келесі айдың 15-нен жұмыс істейді. Бастайды. Ал елде туристік маусымды ашу шілде айына жоспарланған. Ал Сингапурде қоғамдық көлікте телефонмен сөйлесуге тыйым салынды. Билік мұндай шешімді коронавирустың таралу қаупі азайту мақсатында жасап отыр. Сондай-ақ тұрғындарды қоғамдық көлікте бір-бірімен байланыс жасауды азайтуға шақырды. Елде міндетті түрде қорғаныс маскаларын кию режимі сақталады. Осы арқылы билік бірқатар қауіпсіздік шарасын қабылдау арқылы індетті жоямыз дейді. Ел аумағында әлі төтенше жағдай күшінде болғанымен 1 маусымнан бастап көптеген кәсіпорындардың жұмысы жанданып, мектептер мен оқу орындарындағы сабақтар басталды. Адамдардың шамадан тыс толып кетпеуі үшін де қоғамдық көліктер барынша көбейтілмек. Кембридж университеті келесі оқу жылында дәрістерін тек онлайн өткізбек. Білім ордасы елдегі тәжірибе вирусына байланысты сабақты бетпе-бет өткізуден бас тартуды жоспарлап отыр. Басшылық әлеуметтік арақашықтықты сақтау әлі де жалғасу мүмкін екенін ескертеді. Университет әзірге тек шағын топтарға дәстүрлі түрде сабақ өту мүмкіндіктерін қарастыруда. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Таяуда Талдықорғанда олимпиадалық стандартқа сай жабық су бассейні қолданысқа беріледі. Нысан заманауи технологиямен озық үлгідегі салынып жатыр. Бітсе өңірдегі су спортының дамуына негіз болар анық. Мұнда жаз айларында су спортының 5 түрі бойынша қатысам деушілерді қабылдай бастайды. Зәулім жабық бассейн стратегиялық жағынан еліміз бойынша аса маңызды спорттық нысан. Ол қолданысқа берілген күннен бастап, олимпиада және әлем чемпиондарының шығарына сарапшылар күмән келтірмейді. Мұнда нөмір бірінші олимпиадалық резервтегі балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің су спорты бойынша бөлімі орналасады. Оған жаз айларында қатысуға ниет еткен өрендер қабылдана бастайды. Қазірдің өзінде білікті жаттықтырушылар қарастырылып жатыр. Олар суға жүзу, биіктіктен секіру, аэробика, синхронды жүзу және ватерполдан жоғары санаттағы тәжірибелі бапкер болуы тиіс. Бүгінгі күнде міне құрылыс жұмыстары аяқталуға аз уақыт қалып отыр. Осы бассейніміз болашақта біздің қала тұрғындарына және облысымыздағы су спорт түрімен айналысатын жасөспірім ұлдар қыздарымызға болашақ жастардың бәріне осы үлкен мүмкіндік. Жоспар бойынша екі қабатты спорттық нысанда екі халықаралық стандартқа сай бассейн болады. Біріншісінің ені 25, ұзындығы 52 метр. Ол суға жүзу жарысына негізделген. Ал екіншісінде 5-тен 10 метрге дейінгі биіктіктен атлеттер суға секіріп, үздіктерін анықтамақ. 600-ге жуық көрермен жарысты тамашалай алады. Сонымен қатар әуесқойлар мен балаларға арналған бассейн де қарастырылған. Үстіңгі қабатта 7 спорт зал болады. Қазір құрылыс жұмыстарының 90% аяқталды. Маусым айында су спорт түрлері бойынша Қазақстан біріншілігін өткізу жоспарланған. Одан кейін әлем чемпионаттарын ұйымдастыру көзделіп отыр. Мұндай алып нысан Орта Азия елдерінде бірінші рет бой көтермек. Металлконструкция закончена на 100%. Метал құрау мен бетон құю жұмыстары 100% аяқталды. Қазір бассейннің ішкі жағын гипсогордонмен қаптап жатырмыз. Аквапанельдер орнатып, спорт залдардың құрылысын жүргізіп жатырмыз. Жалпы негізгі күш екі бассейнге жұмсалуда. Жабық бассейннің халықаралық жарыстарды жоғары деңгейде өткізуге барлық мүмкіндігі бар. Мұнда болашақта су спорт түрлері бойынша Қазақстан құрамасы жасақталып, ірі оқу-жаттығу жиындары өтеді. Сарапшылар бұл нысаннан әлі көптеген дүниежүзі чемпиондары мен әлем рекорд иегерлері шығады дейді. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Сөздеріңізбен сәлден соң қауышамыз.